Жамбыл облысында қарақұйрық атқан браконьерлер ұсталды. Сапсан инспекторларынан құралған жедел тобы ендаланың еркелерін қасақан атқан төрт азаматты құрықтыған. Олар Байзақ аудандық полиция бөліміне жеткізіліп, тергеу амалдары жүргізілуде. Қазір қызыл кітапқа енгізілген аңдатқандардың табиғатқа қаншалықты залал келтірілгені есептеліп жатыр. Жыл басынан бері облыс әкімдігі жанынан құралған жедел тобы табиғи қорық аумағында 8 қылмыстық істің бетін ашқан. Осы жедел топтың инспекторлары мынау тұқымы жойылып бара жатқан қызыл кітаптағы қарақұйрық аңының екеуін атқан төрт аңшы біздің мынау Байзақ ауданының Түймеген тауының жігіттері жиппенен атып жүрген жерінен екі күн соңында жүріп ұстады. Екі қарақұйрықты атқан, терісіменен қарақұйрық сойылмаған, басымен сирағын ғана кесіп тастаған, содан екі күн бойы соңында жүріп, светсіз жүріп ұстады.